1944 жылы ингуш шешен халықтары депортацияға ұшырап, 500 мың адам туған жерін тастап кетуге мәжбүр болды. Осы кезеңде олар үшін қазақ жері екінші отанына, ал қазақ халқы қиындықта қол ұшын созған бауырына айналды. Әрбір отбасы осы қиын-қыстау күндерді еске алып қолдау білдірген қазақ халқына алғысын айтып жатыр. Солардың бірі Ресей Федерациясы президенті жанындағы этносаралық қатынастар жөніндегі кеңестің мүшесі Асламбек Паскачев. Асламбек Паскачев Қазақстанда дүниеге келген. Оның отбасы Жамбыл облысы Қордай ауданы Шоқпар ауылына жер аударылған. Онда қазақ, орыс, неміс, ингуш және шешен халқы бір атаның баласындай өмір сүрді. Паскачевтардың әулеті осымен үшінші ұрпақтарына мәжбүрлі қоныс аударудың тарихын баяндап келеді. Соның бірі қазақтың аңыз әңгімесі, олардың аман қалуына қалай көмектескендігі жайлы. Старый мулла қазақ. Бір күні қария молда біздің әулеттің үлкендерімен қазақтарды жинауды тапсырды. Сиыр сойып, үлкен той өткізді. Сонда жиналған қауымға мына аңызды айтып берді. Оның бала кезінде оқымысты ғалым былай деген екен: бірнеше жылдар өткен соң біздің елге еріксіз өзге елдің халықтары келеді. Олардың қиын жағдайда екенін ескеріп, тамақ беріп көмектессең, Алланың алдында сауапқа кенелесің, ал ренжітсең, бұл күнә болады деген екен. Осыдан соң жергілікті тұрғындар қақаған аязда басартауы барар жері қалмаған халықты жылы қабылдайды. Тек қоныстануға көмектесіп қана қоймай, соғыстан кейінгі жылдары нанымен бөліседі. Я помню, как курты висели у казахов там. Қазақтардың шатырларында ішінде құрты бар дорба ілініп тұратын. Біз бұзақылық жасап, сол құрты тығылып алып кететінбіз. Сонда бірде-бір қазақ бізге дауыс көтеріп ұрысқан емес. Қазақстан шешен мен ингуштардың екінші отанына айналды. Әрбір отбасы осы қиын-қыстау күндерді еске алып, қиыншылықта қол үшін созған қазақ халқына алғысын айтады. Хочу пожелать всему казахскому народу. Барлық қазақ халқына бейбітшілік, денсаулық, мол бақыт тілеймін. Және сіздердің тараптан қолдау білдіргендеріңіз үшін басымды иіп алғыс айтамын. Жасаған жақсылықтарыңыз есімізде мәңгі қалады. Қазақтың көне аңыз әңгімесін Асламбек Паскачев өз немерелеріне айтып берген. Олар Қазақстанда болмаса да, салт-дәстүрі, тарихы, мәдениеті жайлы атасынан естіген әңгімелерінен құлағдар. Жансұлу Дүйсенәлі, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей.